Димаштан ән шыға ма деп. Сол пікірді қалай қабылдадыңыздар? Жоқ, енді әркімнің көзқарасы, пікірі ғой. Бізде өнер адамдарды көбінесе ауызға ілігетіндігі, ол енді елдің алдында экранда жүргеннен кейін, сахнада жүргеннен кейін танымал болып, соның жақсы жағы да, нашар жағы да бірден көзге түсіп қалып жатады да. Бір сәттік көрілім, рейтинг жинау арқылы халықтың назарын өзіме аудартам деген нәрсенің аясында ақша тауып отыр ғой. Сахна ешқашанда көшеге еліктемеу керек. Көше сахнаға еліктеу керек. Азамат Лайв. Қайырлы күн достар, бұл Азамат Лайв подкасты. Бүгінгі студиямыздың қонағы, мәдениет қайраткері Қанат Айтбаев мырза. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалың қалай, Азамат? Жақсы, аман есен. Енді көптен бері жоспарланған сұхбат еді. Уақыт бөліп сұхбатқа келіскеніңізге енді алғысымызды білдіреміз. Рахмет шақырғандарыңа. Әлеуметтік желіде жалпы жиі бақылап қарап тұрамыз. Шетелде, Қазақстанда, Қазақстанның ішінде анда-мында жүресіз. Дәл қазір қай жақтан келдіңіз? Дәл қазір үйден келдім, Астананың төрінен. Жалпы Қанат Света Айтбаевтар сонау 90-шы жылдардың аяғы 2000-шы жылдардан бастап елдің назарында. Айтбаевтар әулеті жалпы осы дуэт өз алдына кәдімгідей эстрадада өзін мойындатты. Және содан бері елдің назарынан бөлек өз биігіңізден түспей келе жатырсыздар. Жалпы мұның бір сыры немесе құпиясы болмаса бір сондай бір оңғыл-жоңғылдар бар ма, көпшілік біле бермейтін бір қалыптылық, осындай бір нәрсені көтеріп жүру, аспау, таспау. Маған сол нәрсе бір қызық көрінеді. Енді асып тасатын не бар? Әркім өзінің мамандығымен айналысады. Біреу құрылыспен, біреу мұғалім болады, біреу өнер саласында жүреді. Әркім өз саласында жүріп, өзінің отбасылық нәпақасын табады. Сол арқылы әйтеуір қоғамға бір пайдалы дүние жасасам екен дейді. Құрылысшымен осында құрылыс салдым деп кеудесіне намысып жатса, мұғаліммен осынша шәкіртті алдымнан ұшырып жатырмын деп ол кеудесін керіп жатса, ол да тура сондай нәрсе ғой. Өнер адамы да елдің алдына шығады. Біреуге ұнайсың, біреуге ұнамайсың. Бірақ қалай болғанда да өзіңнің тыңдармандарыңды тауып, солардың көңілінен шығатын өнеріңді ұсынып, әңкүйлеріңді шырқап, елдің алдында жүрсең, сол кісілердің әйтеуір көңілінен шыға білсең, айтатын ойыңды жақсылап жеткізе білсең, қоғамға пайдаңды тигізе білсең, сол салада жүрсең, әйтеуір бір қалыпта адам жүруге болады ғой деп ойлаймын. Көпшілікті енді өнермен тәнті қылып жүргендер, немесе сіз айтқандай әр салада жүргендері бар. Бірақ енді тура мағынасын айтқанда көзді шел басу, кеудеге нам пысу деген дүниелерден аулақ болудың сыры неде дегенім ғой. Бәлкім тәрбие, бәлкім ұстаным, немесе өмірдің бір философиясы, өздеріңіздің кредоларыңыз. Үйде әкем үнемі айтып отыратын: ұлық болсаң кішік бол, еңкейгенге еңкей, ізетке ізетпен жауап бер, құрметке құрметпен жауап бер деп балаларының барлығына үнемі айтып отыратын да. Жалпы айтып отыру ғана емес, отбасында қандай нәрсені көреді, бала сол қағиданы бойына сіңіріп алады екен. Бала жалпы өсіп келе жатқан аппақ парақ секілді. Ата-анасы оны өздерінің болмысымен ақ тәрбиелейді. Үнемі айтып отырғаннан енді саналы бала қабылдап алар, бірақ ол айтып отырғаннан тәрбиеленбейді. Әке өзінің жүріс-тұрысыменен, ана өзінің іс-әрекетіменен, екеуінің қарым-қатынасыменен отбасында қандай бір атмосфера қалыптасып, қандай ортада бала өссе, соған бала бейімделіп, солай қалыптасады. Енді үнемі әкеміздің, анамыздың берген тәрбиесі санамызда жаңғырып тұрады. Мектепте ұстаздарымыздың алдын көрдік. Біздің өмірімізде жалпы жақсы адамдар, ізгілікке жаны құмар, өмірден тек қана жақсы нәрсені көретін адамдар өте көп кездесті. Ол кісілердің бойындағы көп қасиеттерін алуға, бойымызға сіңіруге тырыстық. Институтта да, мектепте де, жалпы өмірде де айналамыздағы жолдастарымыздың да бір ізгі қасиеттерін бір көріп отырсақ, соның
бір әдемі тұстары сырттан көрініп тұрады ғой. Соған сүйсініп отырып, соған қалыптасуға тырысасың. Сондықтан енді қамшының қысқа сабындай ғұмырда жалпы адам бір қалыпты болып, жақсылыққа ұмтылып, өмірдің ізгі нәрселерін ғана көріп, бір-біріне құрметтесіп, сыйласып жүргенге ештеңе жетпейді ғой. Мгм. Шығармашылыққа ойсайық, Қанат мырза, жалпы қазір сіздің шығармашылығыңызбен отбасының, яғни Димаштың да тұтас шығармашылығы бірігіп кетті ғой, басқасында жүресіз. Жалпы қандай дүниелер іске асайын деп жатыр, немесе қандай ой жоспарларыңыз бар? Жалпы қазір процесс қалай болып жатыр? Енді өткенде бір шай ішіп отырғанымызда балаларым және анам айтады, сен біраз шығармашылықтарың бар еді, көптеген әндерді жазып едің, отан туралы, Иә, ана туралы, ел туралы, дос туралы. Солардың барлығы қазірде қалтарысқа ысырылып қалды. Енді бұл онша әділетті емес. Анам әсіресе ренжіңкіреп сахнаға әндеріңді шығарып, бір елге ұсынғаның дұрыс қой деп есіме салды. Шындығында да мен 2010 жылдары, 2010 жылдары түрлі басшылық қызметтерге ауысқан кезде соның барлығы екінші кезеңге ысырылып қалғаны рас. Өткенде саралап бір қарап отырсам, біраз әндердің басы құралып, ешқандай жарық көрмеген дүниелерім көп екен. Соның барлығын аранжировкалап, әншілеріне үлестіріп даярлап жатқан жайы бар. Амандық болса, алдағы уақытта бір авторлық кеш жасасам ба екен деп, соны түрлі әншілер орындап, өзіміздің орындауымызда халыққа ұсынсақ па екен. Бір әйтеуір өскелең ұрпаққа, тыңдайтын, бізді іздейтін тыңдармандарға бір жақсы рухани дүние болар ма екен деген бір арман, тілек, ойым бар. Соны амандық болса жүзеге асыруға талпынып жатырмыз. Ал енді Димаштың шығармашылығы, оның көкжиегі кең, көптеген әндерді даярлап жатыр. Қазір енді шетелдің біраз қалаларына концертке баруға жоспарланып жатыр. Енді оның күні түні студияда жұмысы, қашан кетіп қашан келгенін де білмей қаламыз. Өйткені соншалықты көп жұмыс жасап жатады. Қазір бірнеше клиптер түсіріп жатыр, бірнеше әндерді жаңадан аранжировкалап, оркестровкалап жасатыр. Соның барлығының басы қасында өзінің енді музыкалық көзқарасымен, музыкалық продюсерлік деген ұғым бар. Әннің бүкіл құрылымдарын, клиптердің қалай жасақталуының барлығының басы қасында өзі жүріп, өзінің жан жүрегіне ұнаған дүниені жасау үшін үнемі жұмыстан жатады. Амандық болса, енді оңды нәтижесін көзқарақты өнерін іздейтін жандар көріп қалады деген ойдамыз. Қанат аға, жалпы сіз тай күніңізден өнерге қосылдыңыз. 20 жастағы өнерді сезіну, 30 жастағы елдің ықыласына бөлену, 40 жас, 50 жас дегендей ара айырмашылығы бар ма? Творчествода болсын, жалпы көпшіліктің арасында жүру болсын, жалпы өнер деген дүниені түйсіну әр жастың өзі. Әрине, әр заманның өзінің ыңғайы бар. Әрбір жастың өзінің жігері бар. 20 жастағы кезіміз, 30 жастағы кезіміз, енді адамның өмірлік бағыты, мінезі, көзқарасы қатты өзгеріске ұшырай қоймауы мүмкін. Бірақ әрине жаңағыдай әрбір нәрсені бағалай білуге, жақсы дүниені сараптай білуге деген адамның тәжірибесі ұлғаяды. Енді бізде Ақтөбеде 98 жылы Димаш Али дейтін студия құрдық. Оны есіңде болар. Магнитофон кассеталар болатын. Сол кезде бізде өнердің айналасында жүрген көптеген жолдастарымызбен, достарымызбен, ең бірінші Бақытбек Зейнелов дейтін азамат екеуміз, өзіміздің досымыз, 18 жастан бері бірге келе жатқан, соны құрып, ондағы ойымыз аудио жинақтар шығарып, сол кезде жетіспей жатқан материалдарды бір тыңдарманға жеткізсек деген ойменен ең алғашқы шығарған аудио жинақтарымыздың, композицияларымыздың барлығының сыртында ұран сөз тұратынды, ұлттық рухың биік болсын бауырым деп. Сол ұстаныммен енді ондағы ойымыз жаңағы біздің ұлттық өнеріміздің
қамбасын молайта түссек, жазылып жатқан әдемі әндерді көзін ашып тауып алып тыңдарманға ұсына білсек деп, Бақытбек күндіз түні студияда отырып қасындағы әріптестермен бірге аранжировка жасайтынды, біздер отырып студияда соның дыбыстарын теңестірумен айналысып, көптеген әншілерді іздеп алып келіп, соны жазып, бірнеше ондаған мың жинақтарды тиражбен шығардық. Сол кезде Бауыржан Бабажанұлы ағаларың, Орал Байсеңгір секілді ақын ағаларыңыздың жақсы өлеңдерін, мына өлең тыңдасын деп халық шығарған ән жинақтарымыздың, мысалға 10 ән кіретін болса жинақтың ішіне, 11-ші 12-ші қылып бір екі өлеңді әдемі музыканың көркемдеуіменен оқып, соның ішіне салып жіберетінбіз. Оның нәтижесі жаман болған жоқ, өйткені бірнеше ондаған мың жинақтарды тараттық дедім ғой. Сол кезде тыңдармандардың ішінде отанға деген, елге деген, жерге деген сүйіспеншілікпен жазылған жақсы дүниелерді салып жібердік. Кейбір жиындарда, кейбір концерттерде сол өлеңдердің кейде оқылып тұрғандығын, соның біздің жіберген музыкалық мәтінмен, музыкалық көркемдеуменен сол өлеңнің мәтіндерін естіген кезде жұмысымыз нәтижесіз болмаған екен деп, әйтеуір көңіліміз тоғайған кездерде аз емес. Енді ол 25-30-дың шамасындағы дүниелер болатын болса, одан бері қаншама техникалық мүмкіндіктер де көбейді. Адамның білім көкжиегі де ұлғайған сайын көптеген адамдармен танысасың, халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде сол кісілермен сөйлескен сайын білімің де молая түседі, өнер көкжиегіңді кеңейіп, жалпы өмірлік көзқарасыңда, ұстанымыңда шыңдала түседі. Сондықтан енді жаңа басында айтқанымдай, сөзімнің негізгі өмірлік көзқарас өзгермегенмен, жаңағы көзқарастың сапасы өзгереді екен, жақсы жағына қарай. Көзқарас демекші, Қанат аға, жалпы қоғамдағы әртүрлі жайттарға пікір білдіріп, Фейсбукте қатты айтатын кездеріңіз бар. Жалпы жоғары жақтағылар бұны қалай қабылдайды? Жалпы қоғам сізді дұрыс түсінбей қалады, немесе дұрыс түсінеді деп ойлайсыз ба? Жалпы мына қос үйді қоса қондырмау деген ұғым бар қазақта. Ондай емес, бір елді өркендеуіне, бір елді жақсы жағына ойысуына, өскелең ұрпаққа бір тәрбие беретіндей жақсы дүниелер айтылса, оған кім қарсы болады? Сондықтан елдің ішін бүлдіру тұрғысында емес, елді бір бірлікке шақыру тұрғысында, кейбір өзін білемдікке салынып кеткен жастарға астарлап бір айтатын тұстарымды айтып отырсың ғой. Негізі қоғам ол бір тұтас организм. Қоғамның ішінде сен де барсың, мен де бармын, көрші де бар, көлем де бар, ағайын да бар, жұрт та бар. Енді бірлесіп жаңағыдай қоғамдағы баланы тәрбиелеуіміз керек. Бірлесіп жалпы өзімізді өзіміз тәрбиелеуіміз керек. Енді сондықтан сондай кезде айтылған ойды, жақсы нәрсені ешкімді теріске шығара қоймайды деп ойлаймын. Ал енді елдің ішін алатадай тайдай тулатып, бірін бірге соғып жататын да дүниелер, адамдар бар. Енді ондайдың қатарынан болмаған жақсы әрине. Сондықтан енді қоғамда болып жатқан жақсы сәттерді көрсек қуанып қаламыз. Кейбір көңілге толымсыз, жүрегіңді ауыртатын дүниелерді көрген кезде ой пікірімізді бөлісіп жатамыз. Меніңше оның сөкеттігі жоқ қой деп ойлаймын. Ал дегенмен постты алып таста, өшіру керек деген секілді бір ықпалды адамдардың тарапынан жоқ, ондай ешқашанда болған емес. Өйткені әркімнің өзінің пікірі бар, өзінің ойы бар. Жаңағыдай. Сосын енді жаңа сөзімде айтқанымдай, қоғамға зияны келмейтін дүние болса, оны кім қозғайды? Осы сіздің бір шатаспасам, енді бұл сұрақты қайта қойды демесіз, бірақ бір жағынан мен өз басым кез келген өнер адамынан, мысалы қазақтың халық жазушысы Мұхтар Мағауин айтатын бар, өнер адамы өнер беруі тиіс болса, дәл солай қайраткерлік те қажет дейді. Жалпы мінез деген дүниені қалай түсінесіз өнердегі? Бұл мысалы
тек қана өнермен айналысу, болмаса қоғамдағы бейжай нәрсеге бас қатырмау деген дүние ма, әлде мінез деген тұтас өнерде де өмірде де көрініс табу керек па өнер адамы бойынан? Енді оны шегелеп шегендеп мынай болсын былай болсын деп айту қиындау болар. Өйткені менің әжем айтып отыратын, нағашы әжем, бір биеден ала да туады, құла да туады, бес саусақ бірдей емес. Менің жаңағы қанша балаларым бар, әрқайсысының мінезі әртүрлі деп. Енді өнер саласында да неше түрлі адам бар. Өнер саласында зерделі, оқыған, тоқыған, қаншама жылдар бойына білімнің нәрін бойына сіңіріп, сол білімін өнермен ұштастырып халыққа жеткізіп жүретін кәдімгі зерделі жандар бар. Ал кеше көшеде жүріп, бір ән кездейсоқ жақсы әдемі хит болып кетіп, одан кейін сахнаның төріне шығып, шамалы жұлдыздықты көтере алмай қалып, халықтың танығандығын, қошеметін өзіңе ақыл айтып, көшеде жаңағыдай сәлеміңді жүре алып Бар ма ондайлар? жүретін адамдар да бар. Сондықтан енді адам әртүрлі ғой. Адам қалай болғанда да жаңағы сөзіміздің басынан бері айтып келе жатқандай бір қалыпты, бір зерделі, жақсы сөздерді бойына сіңірген әдемі болуға ұмтылу керек. Бірақ енді оған барлығымыздың қолымыздан келе ме жоқ па, енді әркімнің мінезі әртүрлі. Біреу өткір, біреу тарс еткізіп айта алатындай ішкі жан дүниесі қылыштай өткір болуы мүмкін. Ал бір кісілер өз табиғатынан болмысынан жұмсақ болуы мүмкін. Бірақ қалай дегенде де қоғамдық іске араласып, ой пікірлерін айтып отыратын жандарымыз аз емес қой. Өнер адамдарының арасында да бар, басқа салада да бар. Бізде өнер адамдарды көбінесе ауызға ілігетіндігі, ол енді елдің алдында экранда жүргеннен кейін, сахнада жүргеннен кейін танымал болып, соның жақсы жағы да, нашар жағы да бірден көзге түсіп қалып жатады да, сосын сөзге де, көзге де көп ілігетіні өнер адамдары. Әйтпесе өнер адамы ғана пенде, қалған жұрт періште, немесе қалған жұрт пенде, өнер адам ғана керісінше деген сөз емес қой. Адам болғаннан кейін барлығы да әртүрлі тәрбиеден, түрлі ортадан, түрлі тәлім тәрбиеден туындап шыққан жан ғой. Сондықтан енді әркім әртүрлі, мінез де әртүрлі, сөз де әртүрлі, іс әрекет те әртүрлі. Қанат аға, жаңа өнерге кейбірде кездейсоқ қосылған демейік, бірақ дегенмен де осы әртүрлі тақырыптағы, танымдағы өнер адамдары көп қой. Менің сұрағым келгені шығармашылықтары жайлы. Әннің мәтіні. Мен өзім қатты мән беремін. Немесе әннің тағысын тағы кейбір, әрине біреу оны жаңашылдық деп ақтайды, болмаса жастар соны тыңдайды деп ақтайды. Жалпы қазіргі ән мәтіндерінің сөзіне, немесе оның әуеніне қатысты қандай да бір өзіңіздің пікіріңіз, немесе ұнамайтын тұстары, олқы тұстары бар ма? Лас сөздер, бе деп сөздерді кездеседі. Ән, Абай атамыз айтып кеткендей, әннің де естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағын тесері бар. Әннің енді әуенінен бастап сөзіне дейінгі аралықта қаншама шығармашылық процестер өтеді. Ол оңай дүние емес. Жазылған әннен жалпы адамның интеллектуалдық тереңдігі, потенциалы көрініп тұрады. Оны біреу қабылдай алуы мүмкін, ол қабылдай алмауы мүмкін. Ал енді қазақ қашанда сөздің мәніне, қадіріне қатты мән берген халықпыз ғой. Қай жерде де солай болар. Біз енді неше түрлі сөздерді араластырып, көшенің сөздерін араластырып, былапыт болхауыз сөздерді араластырып, елдің назарын аудартамын деп неше түрлі дүниені жасай беретін сәттер қазір көбейіп кетті. Сөз еркіндігі деген бар, бірақ адам сөз еркіндігі деген шектен шығу деген сөз емес қой. Бізде мына сөз еркіндігі дегенді бетімен кету деп түсінетін өкінішке орай жастарымыз бар. Жастарымыз ғана емес, әлеуметтік желіде көптеген өпілкен адамдар да бар. Бейәдеп сөздермен ортаға шығып алып, ән түгіл, әннің сөзі түгіл, жаңағыдай былапыт пен боқтықтың бәрін езіп отырып, әлеуметтік желінің бәрін ластап отыратын. Әннің сөзі кәдімгі саф маржандай әдемі болу керек. Ол енді ақындар зерделеп, қарап, саралап шықса негізі дұрыс болар еді. Бізде жазылып шығатын әдемі әннің мәтіндері көп, бірақ нашар сөздер де бар. Бірақ мен көбінесе шығармаларын ұсынып жатқан жастарға үнемі айтам, әуенің әп-әдемі екен, бірақ
ақындарға мынаны бір қаратып түзетіп алсаң дұрыс болар еді. Оны біреу дұрыс қабылдайды, біреу жүре қабылдайды. Бірақ қалай болғанда да елге ұсынылатын дүние болғаннан кейін бір саф алтындай әбден шыңдалып ұсынылған дұрыс. Біз енді кейде өзімшілденіп кететін жастарымыз бар, бәрін өзім істеймін деп. Бір адам жақсы әуен жазуы мүмкін, ал бір адам әдемі сөз жазуы мүмкін. Екеуі қабаттаса, екеуі селбесіп үндескен кезде бір әдемі дүние шығады да, соған ұмтылуымыз керек. Енді жаңағы әлеуметтік желіні қозғап кетіп жатырмын ғой. Жалпы қазақта мал құлағы саңырау деп бұрында бекер айтпаған халқымыз. Бір жаман нәрсені жастарға, жалпы қоғамға естіртпеуге тырысқан ғой. Ата бабаларымыз, әжелеріміз. Өйткені жаманшылықты ести білген адамның, көре білген адамның жан дүниесі кірлейді. Оның жалпы өмірлік көзқарасы бір салқындайды, қатыгездене түседі деп естіп, мал құлағы саңырау деп бұрында бір жаман нәрсе естісе, сондайды үлкендер өзара сыбырласып қана айтып, соның қалай қанат жаймауына іс әрекет жасайтын болған. Ал қазірде әлеуметтік желіде ашып қалсаң күнде жаман жаңалық. Өйткені кликбейтті оқылатын, жұрттың назар аударатын дүниесі сол деп есептейді. Оның түрлі блогерлеріміз бар, журналистеріміз бар, немесе тағы да жеке адамдарымыз бар, барлығы айқайласып соны шығарады. Соны күнде көргеннен кейін адамның бойы бір жамандыққа үйреніп кетіп, енді қоғам бөлінеді. Енді өкініштісі бізге соған тоқтам салатындай дүние болмай тұр. Тоқтам салу керек па? Тоқтам салу керек негізінде. Өйткені бірақ бізде мына сөз еркіндігі дегенді ұстап алып, жаңағыдай соны ту ететіндер бар. Бірақ әр елдің өзінің талғамы бар, әр елдің өзінің табиғи болмысы бар, ұлттық тәрбиесі бар. Ауытқымайтын, одан аспау керек тұстарымыз көп қой. Мысалы, кәрістің, жапонның киноларында мүлдем лас дүниелер көрсетілмейді ғой, қанша дамыдық, қанша демократиялық жолға түстік дегенде. Түріктерде де маған ұнайды, сондай өзінің бір шығыстық мәдениеттерінен айнымайды. Мәселе сода әрбір адам мына эфирге шыққаннан кейін, кино түсірген кезде, немесе блогер болып елдің алдында көп аудиторияны жинап отырған кезде, мен осы не айтып отырмын? Менің сөзім қоғамға қандай әсер етеді? Өскелең ұрпақ осыдан қандай жақсы дүние алады деп соны жауапкершілікпен қарап, енді сөз еркіндігін берді ма, сен жауапкершілікті өзіңнен іздеуің керек. Өйткені бір сәттік көрілім, рейтинг жинау арқылы халықтың назарын өзіме аудартам деген нәрсенің аясында ақша табу тұр ғой. Сол бір сәтте ақша табу үшін бүкіл қоғамның мүддесін аяққа таптай салып, өскелең ұрпақтың жанын жаралап кірлету дұрыс емес. Киноларымыз деген неше түрлі боғауызға толып кетті. Жаңа сөздің аясында айтып жатырмын. Біздің әке-шешеміз біздің көзімізше бір ренжісіп жанжалдасқан, немесе бір-біріне бейпіл сөз айтқан көрмей өстік. Сол арқылы біздің жанымыз жақсылыққа, ізгілікке бір құмар болды ғой деп ойлаймын. Біздің балаларымыз ондайды көрген жоқ. Өйткені ата-анамызбен бірге тұрғаннан кейін бір жағынан әке-шешеңнен ұяласың, бір ренжісіп жатуға. Екінші жағынан балаларынан ұяласың. Ол енді жауапкершілік, ол ұялу емес. Сондықтан да мына қоғамда болып жатқан дүниелердің барлығын зерделеп қарап отырған кезде әркім өзінің ісіне жауап беру керек. Біз енді неше түрлі киноларда былапыт сөздерді үйрене беретін болсақ, өскелең ұрпағымыз ертең әке-шешесін боқтаудан тайынбайды ғой. Оның артында ертең кісі өлтіру, адамды ұру, зақымдау деген дүниелер туады. Дүниенің бәрі жаман сөзден шығады. Жаман сөз адамды бір жамандыққа бойын үйретеді. Жамандыққа бойын үйреткен адам ертең біреуді өлтіре салудан тайынбайтындай бір қатыгез болып шығуы мүмкін. Қоғамда болып жатқан көптеген келеңсіздіктерді қазір айқайлатып жүре бермей, оның бір жақсы дүниелерді насихаттайтын, адамды ізгілікке шақыратын дүниелерді көбірек көрсетуіміз керек қой. Бізде көптеген жаңалықтар көп жақсы, ізгілікке шақыратын. Біздің Қазақстанда мысалға халықаралық үлкен додаларға барып, көптеген олимпиадалардан, математикадан, химиядан, басқадан тағы да ұтып келіп жатқан балаларымыз бар. Айқайласып тұрып, мына бала осындай алтын медаль алып келіпті, осындай мектептің түлегі, жақсы тәрбие алыпты деп бір ізгі әдемі өнегелі дүниелерді неге насихаттамаймыз? Бізде оны қалтарыста қалып қояды.
қаншама балаларымыз шетелге шығып қазақстанның білім деңгейінің қандай екенін көрсетіп жатады. Бізде сынағанда кереметпіз, ой қазақстанның білімі нашар, қазақстанның үйтті бүйтті деп. Өткенде шетелге барғанда бір қазақтың баласын көрдім. Жаңағыдай елде ой бізде анау да жаман мынау да жаман, бізде білім де төмен үйтті да бүйтті деген әңгіме айтып отыр. Сосын бәрін тыңдап отырып ол балаға айтамын, айналайын, сен енді мына халықаралық деңгейде әлемде аты жарқырап тұрған мынадай оқу орнына түсіпсің. 10 жыл бойына сен Қазақстанда білім алмасаң осындай деңгейге жетесің бе? Сонда сен өзіңнің білім алған ошағыңды сен білімін төмен деп қалай айтасың? Бірнеше тілде сөйлеп отыр, 5 тілде сөйлейді. Жаңағыдай математикадан, физикадан халықаралық деңгейде үлкен олимпиадаларда жеңіске жеткен бала. Айтамын, сен ұстаздарын жақсылықпен айту, мен өз мектебімде айтып отырған жоқпын. Айтамын, енді сен қарасаң енді көрдің ба, ондай сәттер көп қой деймін. Жалпы білім беруге біз енді елімізде жағдай жасалып жатыр ғой. Жақсы. Шынын айту керек, енді мектептерімізде бар, әдемі салынған ғимараттарымыз да бар, жылдан жылға түрленіп жақсарып келе жатыр. Біз жақсы нәрсені көре білуіміз керек. Ізгілікті көре білген адам өмірде жалпы жақсылыққа көбірек жолығады. Қанат аға, енді сізбен күнде сұхбаттаса бермейміз ғой. Мен бір дүниені сұрағым келіп отыр. Менің бір миссиям өзімнің осы бір сұхбат, 10 мыңдаған 100 мыңдаған адам қараса да бір адамға бір инсайт алса, лайфқа қалса, кеңес алса, менің ойым орындалды деп есептеймін. Сіздер енді бұрыннан Ақтөбеден көріп өстік, енді үлкен кісілермен бірге тұрдыңыздар, иә. Бәріне де уақыт таптыңыздар, өнері бар. Сосын Димаштан бауырлары сондай бір әлемдік деңгейдегі адам ғой, енді сондай адам дүниеге келді. Жалпы сіздердің отбасыларыңыздың әрине татулығы, құпиясы, сыры неде? Мен Қанат Айтбаев қандай әке деп сұрағым келіп отыр да. Сіз жақсы әкесіз ба? Әлде жақсы әкенің рөлін ойнап жүрсіз ба деп өткенде бір жазушыдан оқып қалып едім. Сондықтан сол жақсы әке болу бар, және жақсы әке сияқты көріну бар дегендей. Қанат Айтбаев қандай әке деп әрине ұлдарыңыздан сұрауыңыз керек. Бірақ сіздің енді отбасының аурасын қалыптастыратын адам ретінде, жар ретінде. Адам рөлді 1 сағат 2 сағат ойнауы мүмкін. Жалпы сахнада шыққан кезде 1 сағат 2 сағат адам рөл ойнауы мүмкін. Оның өзінде де рөлді шынайы алып шығу қиындау болады. Адам өмірі жалпы өзі қандай, өмірде сондай, мен түсінгенім. Жаңа сөзімнің барысында айтып отырмын ғой. Менің әкем де, анам да бір-біріне жақсы сыйластықпен өмір кешкен әдемі ізгі жандар болды. Құдайға шүкір, мен жақсы отбасында дүниеге келдім. Өйткені әкем жетімдікті көріп өссе де, өмірдің қиыншылығына мойымаған, өзінің талабыменен жақсы оқу орнын бітіріп, үлкен ұмтылысымен жақсы еңбекте жетістікке жетіп, балаларына үлкен мейірімін, қамқорлығын сіңіре білген сондай өте жақсы әке болды. Біз енді әкемізді үлкен сағынышпен еске аламыз. Анамыз екеуі тату тәтті 55 жыл бойына ғұмыр кешті. Бірге отбасында өмір сүрдік. Әкем мен анамның бір ренжісіп, бір-біріне бір ауыр сөздер айтқан сәттері есімде жоқ. Ондай болған жоқ. Мысалға енді әке дегенде, мысалға мына сәтті еске алғым келеді. Біз үйленген кезде Света апайың екеуміз той өтті. Ертеңіне әкем қасына отырғызып алып маған, айналайын, сен басқа ауылдың, біздің ауылды ешқашан көрмеген қызын алып келіп отырсың. Ол мені білмейді. Ол сенің анаңды білмейді, бауырларыңды білмейді, біздің көрші көлемді танымайды. Ол саған ғана сеніп келіп отыр. Сондықтан өзіңе сеніп келіп отырған адамды ертең ренжітіп, сол құдамның, құдағиымның алдында мен еңсемді түсіріп ұялатындай жағдайға жеткізбейтін бол деген әңгімені айтты. Ешқашан өмірде көрсе қызар болма. Мен құдамның төрінде қашанда еңсемді көтеріп, ашық жарқын бір жақсы баланың әкесі болып отырайын деді. Әрбір әке осылай баласына айтуы тиіс шығар, бірақ барлығы бірдей айта ма айтпай ма білмеймін. Бірақ сол сөз менің санамда қатты жатталып қалыпты. Өмір бойына сол сөзбен әлі күнге дейін келе жатырмыз. Құдайға шүкір, жаңа бірге тұрғаннан кейін Света апайың да
жақсы отбасының, әдемі атаның, әженің, әке мен ананың тәрбиесін алған жақсы адам, зерделі жан. Сондықтан енді ата анамыздың мейіріміне бөленіп бірден отбасымызға сіңіп кетті. Бірден келіндік ролін жақсы атқарып әлі күнге дейін келе жатыр. 93-94 жылдар ғой, шамамен. 93 жылы үйлендік тамыздан. Содан бері қанша жыл өтті, Құдайға шүкір. Екеуміз қол ұстасып бірге келе жатырмыз. Екеуің қашанда қайда барсаңдар да бірге барыңдар деп бізді жаңағыдай бір-бірімізден алыстатпауға тырысып, әке шешеміз барлық жағдайымызды жасады. Екеуміз де өнер адамы болғаннан кейін түрлі концерттерге барамыз. Сол кезде балалардың жағдайын ұстап, әке шешеміз үйде алаңсызбыз. Үйге келгенде құшағын ашып күтіп отырады. Енді Құдайға шүкір сыйластық болды. Әкем үнемі әрбір түскі астың кезінде, кешкі астың кезінде келіннің пісірген тамағына жақсы баға беріп, батасын беріп, мақтап отыратын. Өткенде енді әкеміздің өтіп кеткеніне өмірден 3 жыл болды мінекей. 3 жыл өте қалай. Иә, 3 жыл болды. Сонда Света папамыз үнемі сөйтіп мақтап отыратын еді деп соны сағынышпен еске алып отыр. Енді ол адамның қалыптасуына, өсуіне, өркендеуіне келіннің келген жерінің де әсері бар. Келіннің өзінің зердесінің де, жалпы дүние танымының, тәрбиесінің де барлығы бір-біріне байланысты нәрсе ғой. Қазақ енді қай нәрсенің де бағасын беріп кеткен ғой. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын дейді. Немесе жақсы жерге келген келін, жаман жерге келген келін келсап дейді. Сол сөздің барлығын енді зерделеп қарап отыратын болсақ, әркім өзі өмірде жақсы болуға тырысу керек, қоғамға бейімделуге тырысу керек. Енді жақсы әке болдыңыз ба деген сөзден қарағанда, енді сондай әкенің, сондай ананың тәрбиесін алғаннан кейін жаман болмаған шығармыз деп ойлаймыз. Енді балалардың тәрбиесіне үнемі жіті бақылау жасау міндет емес. Әкенің өзі қандай, ананың өзі қандай, бала соны бойына сіңіріп өседі. Жақсы. Димаш Құдайберген жайлы сұрағым келіп отыр. Димаш Құдайбергеннің феномен неде? Сіз әрине әке ретінде бір бөлек, бірақ бәрібір мен сыртынан бақылаған кезде сіздер как былай партнер секілді, ағайын секілді, аға мен іні секілді өнерде де бір Димаш деп, ұлым деп аяламай, бір қатаң сын айтатын кезде де айтылатынын байқап жүрмін да. Енді бұл сіздердің араларыңыз не ғой? Жалпы Димаш халықтың баласы ретінде, әлемдік деңгейде жұлдыз ретінде, сіз өзіңіз ұлыңыз ретінде емес, өнер адамы ретінде оның феномен неде деп ойлайсыз? Талант, еңбек, тағдыр? Димаштың енді кішкентайынан бастап ол масштабы да, сұранысы да, көкжиегі де енді әлем басқа. Қызық енді. Ол кішкентайынан бала кезінде сурет салатын да. Сурет салған кезде кілең сахнаны салады. Сахнада тұрған үлкен музыкалық аспаптарды салады. Сосын ортасында кішкентай алып өзін салады. Мынау менмін. Мен әлемдік сахналарда ән айтатын боламын. Солай айтатын ба? Иә, мен кішкентайынан мен әлемдік сахналарда ән айтатын боламын. Мен дүниежүзінің бүкіл елдерін аралайтын боламын деп сөйтіп үнемі айтып отыратын да. Кішкентайынан бастап өзі соған сенді, оған біз сендік. Жалпы баланың арманына сену керек, мен ұққаным. Баланың арманының қанатын қақпау керек екен. Мен кішкентай кезімде ондай нәрсені ойлап армандауға біздің енді шеңберіміз советтік дәуірде өскен адамдардың несі бір асып кеткенде республикалық шеңберде ойлайтын болған шығармыз. Ал Димаштар өмірге келген кезде олар енді еркін елде өмір сүрді, еркін елде тәуелсіз мемлекетте дүниеге келгеннен кейін олардың өмірлік көкжиегінің кеңістігі енді мүлдем басқа. Сондықтан енді әркім туа бітті өзінің мінезі бар деп бағана айттық қой. Димаш ол өте алған бетінен қайтпайтын өткір жігіт. Былай мінез жұмсақ, мейірімді болғанмен, бірақ алған бетінен қайтпайды. Бірдеңені ойлады ма, ол соны істейді. Кейбір адамдар ойлайды, жаңағы Димашқа бір жасап береді, жаңағы соның айтқанымен жүретін шығар деп. Маған сондай хаттар келеді. Ондай емес. Димаш өзінің айтам деген әнін айтады. Айтам деген әннің бүкіл аранжировкасының басы қасында өзі болады. Оның структурасын өзі жасайды, өзі қалай көреді,
оның сахналық қойылымына дейін, әрбір инструменттердің қалай ойнауына дейін, оның сөзі қандай болу керек, қалай ұсынылу керек, сахнаға шыққан кезде концерттегі режиссурасы қандай, соның бәріне бәріне өзі араласып, өзінің дегенмен сөйтіп ол басқа рамкаға сыймайтын жігіт. сөзге келіп сондықтан қалатын кездер бар ма сіз жоқ, Димашпен? Сөзге келген кезде пікір таластырып, ән жазған кезде мен былай болу керек, былай болу керек, сахналық қойылым былай болу керек. жоқ, ондай бізде өз пікірімізді айтамыз, ол пікір тыңдайды, бірақ мен көбінесе балдарға былай болсын деп кесіп айтуға ондай ешқашан жасамаймын. Өйткені айтып тұрмын ғой, біздің өмірлік көзқарасымыз әркім әр заманның адамының талабы әртүрлі, заманы әртүрлі. Сондықтан біздің заманымыз қанша дегенмен олардан 20-25 жыл алдын болғаннан кейін қазіргі өскелең ұрпақтың көзқарасымен біз үндесуіміз керек деп ойлаймын. Әуелі оларды тыңдаған кезде, Димашты тыңдағанда, Димаштың құрбыларын, әріптестерін тыңдаған кезде қазіргі жас толқын өскелең ұрпақтың көзқарастарының бізден әлдеқайда озық екенін көремін, сеземін. Сондықтан біз былай болсын, мен әкемін деп кесіп айту бізде жоқ. Өйткені менің өзім әкемнің өзі үнемі айтып отыратын, бала өмірге келген кезде әкеге жете туатын бала бар, әкеге әкеден өте туатын бала бар, әкеден кері кететін туатын бала бар. Бала әкеден өте туу керек деп. Сондықтан енді бұл өте туу керек дегенде заманның көзқарас, неше түрлі интернеттік жүйе пайда болды. Қазір енді жасанды интеллекттер пайда болып жатыр. Біздің заманымызда оның біреуі де болған жоқ қой. Ал ол балдар соның қазіргі заманның білімінің барлығын бойына тез сіңіреді, тез игереді. Сондықтан біз өмірлік тәжірибемізді, өмірлік ақылымызды айтып отыруымыз мүмкін, бірақ балдар алға жол салып істеп келе жатыр ғой. Енді Димаштан мысалға басқа бір әнші жасағысы келетін адамдар көп, маған сондай хат жазады кейде. Әлеуметтік желіде де басқа Димаш Мысалы бүйтіп неге айтпайды айтты, неге мұндай әнді айтпайды, неге хит жазбайды, немен жалпы мына тойдың жеңіл әндері халыққа тез ұнау керек деген пікірлерді оқып қаламын да. Ол деңгей сондай басқа ғой ол. сондай дүниелерді айтатындар көп. Иә. Ол әркімнің ішкі жан дүниесі қандай, соны өзінің жақсы көрген дүниесін ұсынады ғой. Айтамын, енді біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды деген сияқты дүние. Мысалға өмірде елдің бәріне бір қыз ұнайтын болса, әлемдегі жігіттердің, онда қандай соғыс болуы мүмкін еді сол қыз бала үшін. Сондықтан әркімнің талғамы бар, әркімнің өмірлік көзқарасы бар, әркімнің жүрек қалауы бар. Соның барлығына әркім өзінің аудиториясын тауып алып, өнерін қалыптастырады ғой. Димаш енді өзінің бағытын, өзінің ұстанымын, өзінің көзқарасын әндері арқылы жеткізіп жүрген, өзінің аудиториясын қалыптастырып келе жатқан өнерпаз. Сондықтан оның да көпшілікке ұнайтын жерлері бар, кейбір адамдарға ұнамауы да мүмкін, ол да өмірдің заңдылығы. Сондықтан да енді біреулер феномен деп қабылдаған нәрсені біреу мынадан әнші бола ма деп айтуы мүмкін. Ондайлар айтылды ғой да, Димаштан әнші шыға ма деп. Сол пікірді қалай қабылдадыңыздар? Жоқ, енді әркімнің көзқарасы, пікірі ғой, онда тұрған ештеңе жоқ. Сондықтан жүре келе әркімнің пікірі өзгеруі де мүмкін, өзгермеуі де мүмкін, ол да қалыпты жағдай. Елдің барлығына ұнау да мүмкін емес, ұнау міндетті де емес. Өзіңді жақсы көретін, өзіңді ұнататын адамдарға өнеріңді арнап, сол үшін жұмысыңды жалғастыра бересің, онда тұрған ештеңе жоқ. Ешқашан мына принциптерді бұзба, мынандан аттап кетпе, осындай дейтіндей бір әкелік немесе өнер адамы ретінде шекаралар бар ма? Болатын шығар ол бәрібір. Әрине, енді баланы жаңағыдай қазақ айтады ғой, бала берсең сана бер деп. Жалпы саналы ұрпаққа бірдеңені айтып шегелеп қайталап отырудың ешқандай да қажеттілігі жоқ. Саналы ұрпақ көрген нәрсесінің барлығын бойына сіңіріп, ата ананың бойындағы қасиеттерін бойына алып халыққа бере береді. Ал енді күнде мынау болмайды, басқа деп зерделеп отыратын баланы сен қанша жерден тәрбиелесең де, енді оның қайда енді жолы қандай болатын. Бізде енді өйтіп баланы үнемі қақпайлап отыратын ондай тұстар болмапты. Енді Құдайға шүкір, біздің үйдегі балалардың барлығы да жаман емес, ақылсыз емес, әйтеуір жақсы кеңістікте өсіп келе жатыр. Бүгінгі өнер жалпы өзінің қоғамдағы өнер өзінің миссиясын толық атқарып жатыр деп ойлайсыз ба?
жазушы Асқар Сүлейменовтің айтатыны бар, қаламгер оқырманның соңынан кетпеу керек, керісінше оқырманды ерту керек деп. Мысалы бізде кез келген дүние жазсақ, мәселен рилс түсірейік, контент жасайық, ән жазайық, бұны халық түсіне ма, халық түсінбей қалмай ма, халықтың тіліне ауыр емес па дегендей, бізде бір қатты айтсам кешірім сұраймын, бірақ тобырлық деңгейге түсіп бара жатқан секілді. Керісінше біз тобырды ұлттық деңгейге қарай көтеру керек емес пе? Осы ретте өнердің рөлі, өнердің миссиясы өзінің рөлін қаншалықты атқарып тұр? Мысалы, мен ашығын айтайын, мен қазақтың киноларына мүлдем бармаймын. Комедия дейді, қазақ тілін қолдайық дейді, өйтіп қолдамай ақ қойын, мен андай жерде былапыт сөз тағысын тағы бұрын көрген киноларым бар. Ал енді дәл сол секілді бізде қоғамдағы рөл бақылау керек десек, бұл бюрократияға келіп соқтырмай ма? Бақыламау керек десек, бірақ өнер бәрібір бір өзінің деңгейінен түсіп кетті ма дегенде, әлде осы адасып барып жол таба ма екен? Осы мені қатты ойландырып толғандырады. Бірақ сөзіміздің басынан бері мен қарай айтып жатырмыз ғой, қоғамды тәрбиелейтін, ол енді әлеуметтік желі болып тұр қазір. Қоғамды тәрбиелейтін ол кино болып тұр, ән болып тұр, күй болып тұр, жазылып жатқан әртүрлі фейсбуктағы шағын мақалалар болып тұр. Қазір кітап оқитын жастарымыз да бар шығар, бірақ оның саны қаншалықты екенін білмеймін қазір. Бірақ қалай дегенде де осы әлеуметтік желімен жас өскелең ұрпақ өсіп келе жатыр. Сондықтан да бізде мына демократия деген әлемнен бір жақсы нәрсесін аламыз деп жүріп, кейде бір жаман нәрселерін де бойымызға сіңіріп алдық па деп ойлаймын. Бірақ бір бақылау бәрібір керек секілді. Өйткені әй дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ деп қазақ бекер айтпайды. Сосын жаңағы қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді деп те бекер айтпаған. Өйткені әркімнің санасы әртүрлі. Өнерде жүрген адамның да, әлеуметтік желіге шығатын адамның да санасы әртүрлі. Сондықтан енді бағанағы айтып отырғанымыздай, фильмдеріміздің ішінде былапыт сөздерде, балағат сөздер, неше түрлі шұбарала тілді сөздер көбейіп кетті. Тіл адамның санасында, ой өрісінде тереңдетуге арналған тәрбие ғой, тәрбие құралы. Сондықтан менің ұғымымда, мысалға былапыт киноларды көріп отырған кезде, мен өзім отбасында ондай естіп көрмегеннен кейін санам қабылдай алмайды. Ана кинода неше түрлі боғауызды естіп тұрған адамдар көрген кезде, ол маған арнап, маған айтып тұрған сияқты да, кәдімгідей жаман жағдайда боламын. Өте дұрыс емес нәрсе. Өткенде бір режиссер жігітпен сөйлескім, сондай киноны түсірген жігіт деп маған әкеліп таныстырды. Содан енді өздерін қатар жігіт екен, мен айтам, айналайын, бұлай неге түсірдіңдер? Осындай. Аға, енді өмірде кино көріп тұрған жоқсыз ба? Өмір, шынайы өмір сондай. Көшеде қарасаң, солай сөйлейді дейді. Мен айтам, киноның мақсаты не жалпы? Киноның мақсаты қоғамды тәрбиелеу. Сахнаның тілі бар, өнердің тілі бар, киноның тілі бар. Жалпы сахна ешқашанда көшеге еліктемеу керек. Көше сахнаға еліктеу керек. Бір рухани бағдар болып, ел мен жұртқа жақсы дүние ұсынылып, халық содан тәрбие алып, өзінің бойындағы ізгілікті қалыптастыру керек қой. Ол киноның кейіпкерінің келбетіне де сүйсініп, соған ұмтылу керек адам. Киноның кейіпкерінің тілі соншалықты әдемі болып, соған да еліктеу керек адам. Киноның тілінің әдемілігінің, әдебилігінің, көркемдігінің мән мағынасының тереңдігіне сүйсініп, адам соған да еліктеп, содан тәрбие алу керек. Яғни рухани бағдар болу керек. Бізде рухани бағдардың қайда екенін, кімге еліктеу керек екенін білмей қалдық. Кино дегенде, мысалы, ақ пен қара, жағымды образ бар, жағымсыз образ бар. Бізде қазір кинода қалыптастырғанда, әсіресе Ресейдің киноларында, осы біздегі Қазақстанда түсірілген киноларда көрсетіп жатады, бір жағымды кейіпкер сияқты, бірақ былай шыға бере бөтелкелестермен арақ ішіп отырады. Былай шыға бере біреуді балағаттап ұрып жіберуі де мүмкін, бірақ оны жағымды кейіпкер көрсетеді. Киноның ішінде жағымды кейіпкерді кәдімгі өмірдегідей емес, жалпы рухани бағдар есебінде бір идеалды тұрғыдан көрсетіп, жастарға қандай болу керектігін үйрету керек ау деп ойлаймын да. Біз енді қазір өмірдің шынайылығы, басқа деген дүниені алып, қазіргі бағытта түсіріп жатады. Енді менің көзқарасыммен қазіргі жастар келіспеуі де мүмкін, бірақ енді қалай дегенде де өскелең ұрпақ бар, зерделеп, аналитикалық оймен сараптап,
өзінің болмысын қалыптастыра алатын, бірақ ондай жасай алмайтын қаншама адам бар. Көрген нәрсенің бәрін дұрыс деп қабылдап, соның сөзін сөйлеп, соның істеген ісін жасап, сосын көшеде біреуді ұрып, көшеде біреуді пышақтап кетіп жатады. Ол киноның кәдімгі әлеуметтік желінің тікелей әсері. Қанат аға, осы күні кеше ғана әлеуметтік желіде қазақтың ұлттық аспабы домбыраны теріс деген, ол дінде жоқ деген, харам деген, болмаса тағысы домбыраның басына үкі тағуды ширк деген, осы жалпы қазақтың ұлттық өнеріне, тіпті мына әдебиеттегі жыраулардың мәтінін өзгертіп, жаңағы тәңірім деген сөздерді алла деп өзгертіп, болмаса тағысын тағы осы өнерге қарсы діннің атын жамылып, осындай дүниелер қатты белең алды. Ислам діні пәк дін, таза дін, ата бабамыз ұстанды және ұстана береді. Бірақ неге осылай аяқ астынан алатайдай бүлінді? Талай өнер адамы домбырасын тастады, талай әнші тағысын тағы дегендей. Осындай дүниелер сізді теріс, әртүрлі ағымдағылардың өнерді бұлғауы, өнерге тіл тигізуі, немесе осындай дүниелер сізді алаңдата ма? Ол тек қана өнер емес, бүкіл салаға. Әрбір қоғамның жалпы өзінің қалыптасатын тарихи үрдісі бар. Мен ұғымда жалпы ұлттық болмыс бар. Әлемде 5000-7000 тіл бар десек, яғни соншалықты ұлт бар деген сөз ғой. Соның ішінде мемлекет болып қалыптасып, өзінің шаңырағын тіктеп ел болу бақыты 200-ге жуық қана мемлекетке бұйырып тұр. Оның ішінде бізде, Құдайға шүкір, қазақ халқы бар, ұлан-ғайыр жеріміз бар, әдемі еліміз бар, біздің кәдімгі білімді жастарымыз бар өсіп келе жатқан. Бірақ соның ішінде елді жік-жікке бөліп, ұлттық үрдістен ажыратып, елдің арасына сынақ аққысы келетін жандар да аз емес. Өте көп. Адамның жүрегінде ізгілік болу керек. Енді әркімде өзінің жаратушы иесіне сенеді, бірақ оған агрессивті түрде менің жолыммен ғана жүр, менің ісіммен ғана жүр, сенің жасап жатқан дүниеңнің барлығы лас дүние деп айту, енді ол жалпы ғайбат дүние ғой. Бір елге барғанбыз, концерттік шарадан кейін бір үйге шақырды. Содан қасымыздағы әріптестерімізбен бірге кіріп қалсақ, бір жігіттер отыр екен, сол жерде қонаққа келген, тағы да бір бізден бұрын. Басқа ұлт өкілдері? Жоқ. Біздің қазақтың балалары. Содан кіріп келген кезде, бізді төрге шақырып жатқан кезде, ана бір жігіт күңкілдетіші күнәһар тірлікпен айналысып жүрген, бұларда өздерін жаңағы кім деп ойлайды екен деген сияқты. Димаш тұр ма сол жерде? Жоқ. Біз басқа өнер адамдармен барып. Содан дастарханның басында отырған кезде сөйлесіп, ана жігітпен айтамын, айналайын, жастау жігіт екен бізден. Сонда сіздің ісіңіз бойынша күнәһар емес тірлікпен айналысатын кім деймін ғой. Шайын ұрттап отырды да, мысалға құрылысшы деді. Неліктен деп сұрақ қойдым. Өйткені ол мешіт салады деді. Мешіт деген Алланың үйі деп. Айтам, жақсы, дұрыс екен. Ал енді құрылысшы сондай жақсы іспен айналысады екен, бірақ құрылысшы тағы да басқа құрылыстар салады ғой. Неше түрлі жын ойнақ жүретін түнгі клубтарды салуы мүмкін, неше түрлі нашақорлықтар жүріп жататын тағы да басқа ғимараттар салуы мүмкін ба деп едім, үндемей қалды. О жағын ойламаған екен жігіт. Айтам, адамның екі иығы бар, ортасында басы бар. Сондықтан енді сен оң жолмен жүресің бе, сол жолмен жүресің бе, зерделеуге саған ми берілді ғой. Сол секілді өнердің саласында да сен әдемі ән айтып, адамды ізгілікке шақырып, жүрегін мейірімге толтырып, ананы құрметтеуге, отанды сүюге, әкені құрметтеуге, бауырларыңа жақсылық жасауға, жалпы сүйген жарыңа деген бір ғашықтық әнін айтып, ізгілікке шақырса, оның несі жаман? Ал әрине адамды жаңағыдай балағаттауға, жан дүниесін кірлетуге, тағы да басқа арналған әндерді айтуы мүмкін. Сол сияқты қай нәрсеңді ақ жағы бар, қара жағы бар. Енді оны зерделеп қарайық. Соны сен бірден апарып, өнердің бәрін өзінің көзқарасымен жаңағыдай күнәһарлардың ауылына жатқызуың қате болады деп пікірімді айтқанмын. Енді жігіттің басқа айтары болмады. Шамалдан кейін үндемей шығып кетті.
Жалпы енді қоғамда қарап отырсақ, бұның қай нәрсенің де артында түрлі күштер тұруы мүмкін. Жаңағы елдің ішінде әртүрлі бір әсер ету тізгінін қолға ұстауы мүмкіндігін ұстау үшін өзінің бір ортасын қалыптастыратындай дүние ме екен, енді оның зерделеп зерттеп қараған жоқпын. Сондықтан енді қалай болғанда да біз ұлттық болмысымыздан, ата бабамыздың ғасырлардың тереңінен келе жатқан ұстанымынан, дәстүрінен, өнерімізден, жалпы тәрбиемізден ажырамауымыз керек қой. Әртүрлі елі бар, әртүрлі тілі бар, сонысымен қызық. Қаншама діннің бағытында ұстанып жүрген адамдар бар. Әркімнің жүрегінде өзінің жаңа сенетін жаратушы иесі бар. Сондықтан енді әрқайсысына біз құрметпен қарап, ізгілікпен адамды сүюге, өмірді құрметтеуге ұмтылуымыз керек қой деп ойлаймын. Жақсы. Қанат аға, біз студент кезімізде, шатаспасам 2012 жылдары, 11 жылдары сізді Ақтөбеде жиі көретінбіз, өйткені сол жақта филармонияны басқардыңыз, иә? Иә. Яғни менің айтқым келген сұрағы, сіз өңірдегі мәдени ахуалдан өте жақсы хабардарсыз. Бізде көбіне өнер десе, мәдениет десе, немесе тағы бір басқа салалар десе, орталықтармен, ірі қалалармен, Астана, Алматымен шектеліп қалатынымыз рас. Әрине қазір аузы қу шөппен сүрдеуге болмас, төгістелмей жатыр деп, бірақ дегенмен өңірлерде әлі де барып тұрасыз, көресіз, мәдени ошақтарға не жетіспейді, кадр тапшылығы мәкен бәлем, болмаса ғимараттардың ескіруі мүмкін, болмаса жалпы ауыл аймаққа өнердің тынысын қазір әрине біз көбіне әлеуметтік желімен ғана тамашалаймыз, немесе әншілер арасында бір барып кетеді жазғы кезде концерт қойып кетумен. Ал негізгі ауылдағы, аудандағы, ауыл аймақ өңірлердегі мәдениеттің деңгейі ахуалына көңіліңіз тола ма, толмаса не істеу керек, қандай жұмыстар атқарылу керек? Жыл өткен сайын жалпы бұл бағыттағы үрдіс жақсы. Мемлекеттің қолдауы көрініп тұрғандығын мен талай ауылға барғанда осы кейінгі кезде көріп жүрмін. Бұрында тек қана облыс орталықтарында асып кеткен кезде, болмаса Астана мен Алматыда ғана болатын түрлі жасау жабдықтардың барлығы қазір ауданның сахналарының төрінде тұрғандығын көріп, көңіліміз көншіп қайтатын сәттер аз емес. Әдемі дыбыс аппаратуралары қойылып тұр, көптеген LED экрандар, жарық жүріп кеткен прожекторлық шамдар, барлығының жаңағы басқарылатын цифрлық пульттері барлығы да тұр. Негізі ол енді аз қаражат емес, жылдан жылға әр өңірде осындай салада өркендеп келе жатқан дүниелер көп. Енді болған үстіне бола түсті дейсің ғой. Әр жерлерде біздің оркестрлеріміз болса, біздің өнер саласына жақын балалардың шыңдалатын, дайындалатын мектептердің саны көбейе түссе деген ой бар. Сосын енді бұл тұрғыда мемлекеттік тараптан көбірек қолдау болып, тегін мектептер, жаңа тегін үйірмелер көбірек болса, ондай сәттер аз емес, бар. Солардың саны көбейе түссе екен деген ой. Мына бос уақыттарын кәдімгі пайдалы іске айналдырып, өнерге бейім балдар, спортқа бейім балдар сол көбірек дайындалып шыңдалатын тұстарымыз көбірек болса екен дейміз. Ал былай енді 90-шы жылдармен салыстырғанда, 2000-шы жылдармен салыстырғанда өсу де, кәдімгі ғимараттардың ұлғаюы да, ішінің жарақтандырылуы да кәдімгі көңілге қонарлықтай. Бұл енді жай көлік түсу сөз емес, шынымен өсіп келе жатқандығын біз әртүрлі өңірлерге барғанда көріп тұрамыз. Көңіліміз қуанып қалады. Жақын маңда ғана осы Түркістанға бардық, Шымкентке бардық, осы Шығыс Қазақстанның бірнеше елді мекендерінде болдық. Енді түрлі жұмыстармен сонда барған кезде өнер мекемелерін басқаларын көрейінші деп, кейде концертпен бармағанның өзінде де ашқызып қарайтын сәттеріміз аз емес. Сонда көңіл көншітетіндей дүниелер көпшілік. Қанат аға, өнер адамының жалпы марапат алғанын, ресми биліктен қолдау көргенін мен құптаймын. Өнер адамы бағалануы тиіс. Бірақ өнер адамы қатты бір идеологияның немесе қандай да бір белгілі бір қасаң қағидалардың қолжаулығы болып қалмау үшін неден сақтану керек, нені білу керек? Ішкі тәуелсіздігін жоғалтпау үшін өнер адамы әнші болсын, ақын болсын, жазушы болсын, бәрібір
сіздің пайыңызда, сіздің ойыңызша нені білген жөн, неден сақтанған дұрыс? оны сөзіміздің басында айттық қой, әркімнің мінезі әртүрлі. Өзі жаңағыдай бейімделгіш болып тұратын жандар да бар. Әркімге жақсам екен деп тұратын, өзінің тура жолынан таймай, өзінің пікірімен ғана жүретін адамдар бар. Сондықтан енді оған мынадай бол, мынадай болмау керек деген әңгіме айту меніңше артық. Әркімнің болмысы айқындайды, әркімнің жаратылысы қандай, өзінің жан дүниесі қандай, соның іс әрекеті содан көрініп тұрады ғой. Жалпы тағы бір нәрсені сұрағым келіп отыр. Өнердің қиындығын сіз өзіңіз бір адамдай білесіз, бірақ Димаштың өз алдына одан кейін бауыры да бар. Басқа салаға барса екен деген Димаштан басқаларын сондай бір ой болды ма сізде? Мына бұл сөзге Абай жақсы жауап берген ғой. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан. Біреу өмірге гуманитарлық жазу сызуға бейім болып келеді, біреу математикаға бейім болып келеді, біреу өнерге бейім болып келеді, біреу қара күштің, дүлей күштің иесі болып келеді. Әркім әртүрлі, әркім өзінің несібесін әртүрлі жалпы бойындағы қасиетімен табады. Мысалға, біздің балалардың барлық кішкентайынан бастап сол өнерге қатты бейім болды. Көңілдері қалап тұрған, күндіз түні жан дүниесінің сұрап тұрған дүниесі өнер. Сондықтан енді біздің Димашта мысалға қазір сен өнерді таңдама, сен экономист бол деп айтсам, одан экономист шықпайды бәрі. Оның жан дүниесі саусақтарының ұшына дейін оны тынып тұрған музыка. Ол түнде ұйықтап жатқан кезде де музыкалық түстер көреді. Қызық. Кейде таңғы 4-те тұрып, мысалға есікті қағып, мына бір басыма әуен келіп жатып, мынаны тыңдап көресіз бе деп айтатын сәттер де аз емес. Түнде оянып сіздер ондай да болады. Мансұр да сондай. Ал енді қызымыз музыкаға бейім болғанмен, ол жан дүниесі, ол медицинаны қалады өзі. Сол салаға түсіп, енді 6-шы курсын бітіріп жатыр. Сол сияқты бала қай нәрсеге бейім, сол бейім сәтінде көзін аша білу керек қой деп ойлаймын. Бір ағайындардың балдары бар, мысалы кішкентайынан бастап қарасақ математикаға өте бейім. Ата-анасы сол математикалық түрлі репетиторларға алып барып, мектептерге алып барып, оқытып жүріп, үлкен жақсы жетістіктерге жетіп, шетелдіктерде мысалы білімдерін алып, шыңдалып, үлкен оқу орындарында оқып жатыр. Сондықтан бізде кейде ата-ана өзінің арманын балаларына таңғысы келетін сәттер аз емес те. Меніңше сол баланың бұлақ көрсең көзін аш деп оғанда қазақ қашанда жауабын беріп кеткен. Қай нәрсеге бейім, сол көзін ашу керек қой деп ойлаймын. Режиссер Болат Атабаевтың оңбаған адамда талантты бола алады, ит адамда мықты өнер тудыра алады деді. Шынымен де айтуына келісуге болатын секілді. Жалпы адам бойындағы, өнер адам бойындағы сіз үшін ең басты кредо білім бе, әлде әдеп пе, тәрбие ме? Бәрі де болу керек. Адамда, өнер адам жалпы сахнаға шығу үшін терең білім керек, ойымша. Сосын кең жүрек керек, әдемі мінез керек. Сосын соның барлығын көтере білетін ұстамдылық керек. Енді қаншама бізде сахнаға шығып, өте үлкен талантпенен танылып келе жатып, әркімнің қолпаштауын көтере алмай қалып, ащы судың құрбаны болып кеткен жандар өкінішке орай аз емес. Сондықтан да барлығы мықты болу керек. Адамда, орысша айтқанда, стержень дейді ғой, ішкі діңгегі мықты болып, соның айналасында жаңағы білімнің бұтағы да, мінездің бұтағы да, басқасы да жапырақ жайып өскен кезде үлкен шынар діңгекке айналуы мүмкін. Ал жаңа Болат ағамыздың айтқан дүниесі енді ол субъективті пікір ғой. Бір адамға оңбаған болып көрінетін адам екінші адамға сүйікті болуы мүмкін. Бір адаммен енді пікірі үйлеспей қалған кезде айтатын шығар. Менің ұғымымда жалпы жүрегі соншалықты қара істерге толы, соншалықты ішкі жан дүниесі нашар адамдар бір әдемі дүниелер туындата алмайды. Мен тыңдап отырғанда әндерді, сол композитордың болмысын елестетемін де, мынандай әнді туындатқан адам неткен жақсы адам, неткен жүрегі жұмсақ адам.
сондай ма екен деп кейбір кітаптарды оқып отырған кезде осындай дүниені жазған адам соншалықты бір жақсы адам екен деп ойлайтын тұстарым аз емес. Бірақ енді өкінішке орай оның алдамшы болатын сәттері де аз емес. Есейген кезде көресің. Бірақ енді сол жақсы жақтарын ойлауға тырысамын көбінесе. Басшылық қызметтерде болдыңыз. Депутат болып жатқан өнер адамдары бар. Шақырды ма? Немесе шақыру болып жатса барар ма едіңіз? Ондай сәтті ойламаппын, шын айтайын. Жалпы ердің жасына келдіңіз, енді артыңызға қарайсыз, есеп бересіз. Пенде ретінде, адам ретінде былай өкініш бар ма сізде? Әттең-ай дейтін тұстар. Сөзімнің барысында айтып отырмын ғой, Құдайға шүкір, мен жақсы отбасында өмірге келдім. Жақсы адаммен бас қостым. Балаларымда Құдайға шүкір, енді жаратушы иемізге өкпелейтін тұсым жоқ. Өкінетін де тұсым жоқ. Әйтеуір ойлаған, алға қойған армандарымның барлығы да орындалып келе жатыр. Ең үлкен армандар ғана еліміз өркендесе, халқымыз гүлденсе, өмірдегі әрбір адам бір үлкен жетістікке жетіп бақытты болса екен дегенді ғана ойлаймын. Енді өкінген сәттерден ада болайық, өкінген сәттерден Құдай сақтасын. Жалпы мынаны елестеттіңіз бе? Алдағы уақытта бір шығармашылық кешім берем дедіңіз. Қуанамыз, бірақ Мүсілім Магомаев секілді, немесе тағы да басқа алдыңғы буынға өнер адамы секілді бір сәтте сахнадан саналы түрде қоштасып, тоқтатып, өзіңізде сондай шешім қабылдау ойы келе ма? Әлде осы өнермен жүре беремін дегенде, халықтың арасында деген, әлде бір жолы тоқтатамын деген секілді ойлар келді ма? Енді оның заманы келген кезде адам физикалық тұрғыдан да, рухани тұрғыдан да сахнаға шығуға бір мүмкіндік азайған кезде тоқтайтын кездер болатын шығар. Енді сахнаға үнемі күнде шығып жатқан жоқпын. Сондықтан енді тап қазір оны ойлай да қоймаппын. Қазір шығармашылық кештерімді басқалар жасап алайық. Болашақта оны көре жатамыз. Жақсы, мен сізге бір қысқа нұсқа сұрақ қояйын, сұхбатымыздың соңына келіп қалдық. Қазір Қанат Айтбаевтың досы да көп, сізбен араласқысы келетін адамдар да көп. Қазір тапқан достармен 25, 20, 19 жастарда тапқан достың айырмашылығы бар ма? Досы көп па, жалпы сізде аз ба? Мен жолдастарда күнделікті былай жиналатын ортаны айтып тұрған жоқпын. Енді адамның араласатын ортасы қай жерде де көп болады ғой. Қай елге барғанда да, қай жерге барғанда да біздің таныстарымыз да, жолдастарымыз да көп, бірақ елдің барлығын бірдей дос деп санау қиын ғой. Қасында жүретін әртүрлі істеріңді, бір жоспарларыңды бөлісіп, жақсы балалық шақтағы сәттерді еске алатын, енді жас кезінен келе жатқан достарыңа кім жетеді? Достарыма сәлем. Достардың бәріне сәлем. Енді студент кезден бастап келе жатқан, балалық сәттен бастап келе жатқан жолдастарымыз, достарымыз біздің қалыптасу кезеңімізді, бір-біріміздің үйленген сәттерімізді, бір-біріміздің түрлі кезеңді бірге өткізген сәттерімізді еске алатын сәттер, сағынып отыратын сәттеріміздің барлығы бізге ыстық. Сондықтан енді әрине әр достың өз орны бар. Мен айттым жаңа, өмірде менің жолымда жаман адамдар кездеспеді. Құдайға шүкір. Ешкіммен ренжісіп, ешкіммен жауласып, ешкіммен бір текетірескен сәттерім болмапты. Өйткені өмірден тек қана ізгілікті іздегеннен кейін бе, менің жолымда жақсы адамдар көп кездесті. Үнемі мүмкін мен жұрттың бәрін солай болып көретін шығармын. Бірақ өз ойымша әйтеуір айналамыздағы адамдардың барлығы маған жақсы болып көрінеді. Қасындағы араласатын жандарда. Сондықтан енді бала кезде бастап келе жатқан достардың орны бір бөлек. Қазірде кейініректе танысып араласқан жандардың да орны ерекше. Әрқайсысының өзінің орны бар. Дұшпаның бар ма дейсің, қайдан білем дейді Мұқағали. Әрине дұшпаныңыз бар ма деп бір ондай қатал сұрақ қоймай қойын, бірақ ренжісіп кеткен, болмаса бет көріспей кеткен сондай сәттер, кейбір қарым-қатынастарды ауыр қабылдайсыз ба, әлде жеңіл қабылдап, ұмыта салып деген сәттер бола ма? Бәрібір өнер адамысыз ғой.
ешкіммен бет жыртысып көрмеппін, ешкіммен ренжісіп айқайласып ұрысып та көрмеппін сәтке дейін. Жалпы адамның өзінің болмысына байланысты болар. Ал бірақ әйтеуір тіпті кейбір байқамай қалып біреудің сөзімен ісімен біреудің көңіліне келіп қалудан қорқамын, шын айтқан кезде. Өмірде кейде бір уәдеңнің үдесінен шыға алмай қалатын сәттер болады. Сондай кезде бір уайымдайтын сәттер аз емес. Бірақ енді оның барлығы орнына келетін дүние ғой. Адамның көңілінен келіп қалудан қорқам деп айттыңыз ғой. Ақтөбеде досыңыз бар, ағамыз бар, сазгер Орал Байсеңгер ақын ағамыз. Соның бір естелігінде айтқаны бар еді, сіз айтып жатқан кезде. Біздің Қанат деген адамды балағаттамақ түгілі, ей, кет, ақымақ деген сөзді айта алмайды ғой біздің Қанат деп. Сол сияқты. Қанат аға, енді сізбен шынын айтқан кезде сұхбат құру көптен бір ойда жүрген еді. Көкейде сұрақ көп, бірақ бұл жерде менің осы сізді сұхбатқа шақырғандағы мақсат там тұмдап қана Димашты сұрадық, бірақ мен Қанат Айтбаевтың портретін ашуға тырыстым. Енді бағасын көрермен бере жатыр. Уақыт бөліп келгеніңізге, сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет, Азамат, шақырғандарыңа. Жақсы күндерде кездесейік. Қадірлі көрермен, Азамат Лайв подкасты бүгінгі қонағымыз мәдениет қайраткері Қанат Айтбаев мырза болды. Біздің сұхбатымыз тәмам. Төменге пікір қалдырып, парақшамызға жазылып, өздеріңіздің достарыңызға сұхбатты жіберіңіздер. Амандықта жолайық.